Ал мынау Альмерик атаның бірінші бұлағы бұл қанша жылдан бойы мына су деген кәдімгі анау деңгейге дейін труба бар ғой, соған дейін көтеріліп тұратын, мынау деңгейге дейін келіп тұратын тұғын, сосын бұрқылап қайнап жататын тұғын. Бұл Альмерик атаның бұлағын мына ғылымдық түрде кезінде кеңес үкіметінің өзінде зерттеді. Бұның өте құрамының сондай бір бай элементтері бар екені, және бұл осы бірінші бұлақтан су алып бір ай бойы ішсе асқазанын тазартады, асқазан ауруына шипа ішеді. Бұрын бұрынша айтқанда алла тағалам бізге беріп қойған аптегі ғой тегін, бірақ енді бұны осынан халық өштеріп кетіп құран оқымайды, қалай болса ала салады, сол сасық иіспенен мына жерге келіп сол тастап кетіп, сонан енді мына бұлақтың көзі жабылды. Яғни мына жерде қаралық толып кеткеннен кейін бұлақ шықпайды. Енді қазір бізге аманат түсті, құран оқимыз. Мынаны үстінен қарағанда мына бұлақ Америка бабаның басындағы Алла деген жазу болып шығады екен үстінен қарағанда. Ал мына енді бұл да бір қазақтың қазір бағына жаратылған Қалипа Алтай атамыз зиратына келіп отырмыз да. Ата жол құлаған жоқ, ата жол сүрінді, ата жолының сүрінуіне себеп болған осы Қалипа атамыздың мынау аударған Құран біз бағалай алмадық, соны біз оқи алмадық. Айналып келгенде бүкіл ата жолының қазіргі үні шығып жатқан батаның үнінің бәрі осы Құран үнімен байланысты. Құран үні деген не? Ол Құран үні деген Алланың үнсіз тілі, ол ақыл ой қуаты. Сол Қалипа Алтайдың басына зиратқа келіп отырсын, міне өзі шағын қылып аманат қылып айтып кеткен екен, менің үстіме көп кесен салмаңдар деп, осындай шағын ғана сол мұсылмандықтың бұрынғы шариғаттың несімен жем еткен мүшеге мәңгілік орын тапқан. Бұл жерде қазір бір нұрлы бар ерекше, бірақ енді бұл кейін қалай болады оны уақыт көрсетер. Бұл жерге мына халық жаппай зираттауға өте ыңғайсыз. Мына жерде енді ғана осы баспалдақтар осы 4-5 жылдың маңында болды, соның алдында бүтін батпақ тұғын, крауды қиын тұғын көтерілу. Халифа Алтай бабамыздың аруағының қолдауын біздерге арттырып, Құран үніне жалғануға, ықыластардың қатарларын арттырып, ия рамзалы біздерге Құранның жетін меңгеруге нәсіп етеге, раббина тина фидин ғасиафна фил ахирет ғасанатан қинин ғазабин рахматика рахим, аллаху акбар. Ал енді қазақты құтқаратында бірінші құдай, екінші осы халифаттан аударған Құран мінекей насихат. Сол Құранды кім 30 рет оқиды, сол адам өзі құтқарылуға тазынеген. Соны халыққа уағыздаңыздар. Алла тағала сіздер Халифа Алтай аруағының қолдауын берсін. Қандай атамыз рухына және де Зухра Шәріп қызының рухына бағыша алхамдулиллях раббил алямин аллаху акбар. Әулие әмбиелердің, мейлі өмірде өткен батырлардың осы Алла жолында әйтеуір адал өмір сүрген адам міндетті түрде өзі Алла тағаладан мирас, өзінің бір жаңағы өзінің ісін амалына барасың, мирас қыламын деген. Ол Құранда да жазылған, оны Алланың елшісі айтып кеткен. Менде жағдай болды, қызым мына органда жұмыс істейді. Содан мына генерал айтты, бір күн сен жұмыстан шығасың депті да, өйткені пара бермейді ғой. Атасы профессор екен, күнделікті аңды отырады, ешқандай пара дегенді қой, сен мына түдеоненің астында көлігіңде бензин мен құйып беріп отырамын деп сөйтіп отырды. Соның пара алмаған сен жұмыстан шығасың деген. Өзі мына юрист міне жағында жұмыс істеді, сосын ақыры мен шықпаймын деген. Не деп шығасың, жұмысым дұрыс деп сөйтіп жүргенде бір
ұсталып қалыпты, бір жаңағы көгілдір бе, екі қосшынты бір медица ұсталған. Соған сөйтсем, мен қызым қол қойған, айтты, енді болды, рапорт жазасында шығасың енді сен деп. Жұмысқа қабылдағансың. Иә, сен қабылдағансың, қол қойғансың деп. Сен неге білмедің? Оны қайдан біледі оның кім екенін? Сонан ол енді келіп, маған келді, осындай, мен не істеймін деп. Мен Құдайдан сұра деймін. Құдайдан сұра. Ол сен не істеймін дейді. Ол сен ана алда бір құрбандықтың ақшасына әкеп тұрса деп, сосын қалған мен өзім реттеймін деп. Енді қызым ол құрбандық ақшасын әкеп тастады, өзінің жа күйеуінен несін жасырып, соны алып мені құрбандықты балдар жіберінде алтын ордан қойды әкеп сойдырдым, Құранды оқыдым, өзіміздің атамыз ғой енді. Сөйтіп отырдым да Бауыржан атаға келдім. Бауыржан атаға келіп, зираттап келіп, Бауыржаннан сұрадым, ал енді мен қызыма жәрдем бер деп. Сөйтіп үйге келіп Құраннан сұратсам айтады, оның бастықтарына сынақ салам деді. Сосын күттік бір жет деді. Бір жеттен кейін бір жаңағы мына нашамен наркотикпен неғатын тергеуші бар екен, сол жоғалып кетті. Соны іздетіп жатыр дейді, қайда екенін білмейді. Сосын айтты, енді қызым, мен мамам бар Құраннан сұрайтын деп. Соң Құраннан сұратса, ол пәлен деген жерде Астанада мынандай бір бастықтармен байланысты, сол жерге барсаңдар тау қаласында сол жерге асылып тұр екен. Сонан кейін қорқып кетіп, бүкіл дүбіді анан үн түнсіз бәрін жауып тасты, қызым да орында қалды. Осындай хикметті осы Бауыржан ата арқылы болған. Яғни осы жерде Райымбек ата осы Алматының канцеляриясы, мынау бір қағаз, бүкіл жұмыстарым осы Райымбек атаның басынан тілеулетіледі. Ал енді мынау ішкі істер министрлігі болсын, мынау әскери қару жарақ осында жағдайы осы Бауыржан атанынан шешіледі. Сондай түйіндерін Алла тағала осылай қылып беріп қойған. Бұл енді қазір бір ертегі сияқты ғой, бірақ түбі айналып келгенде қазақ халқы сонымен өмір сүретін болады. Қандай мынау бір сотпен байланысты болсын, бір прокуратурамыз істі болатын, айналып келген сол Бауыржан ата құрбандық шалып келіп тілеулеу керек. Ал енді қалам қалатын болса, өз жерінің бәрін отырған жазушылар отырған, ана жақта анау Қасым Қайсенов бар, Шәміш Қалдаяқ бар, бұл енді бір киелі орын. Бұныған енді бірақ оның да әлі бір дұрыс қалай зираттайтынын күтетін біз ол дәрежеге жеткен жоқпыз. Ал Құран бағыштайық. Бисмиллахиррахманиррахим. Ағзу биллахи мина шайтани ражим. Бисмиллахиррахманиррахим. Альхамдулиллахи раббил аламин аррахманиррахим. Малики яумиддин ияка нағбуду ва ияка настағин. Ихдина сиратал мустахим, сиратал лазиина ангамта галайхим хайрул магдуби. Қалайхим ғалатталин. Алла тағала осы Құранның сүрелерін осы Бауыржан Мамышұлы батырымызға аруағына бағыштадық. Алла тағала осы халықтың қоян жүрек болып жатқан халықтың қолдап, соның батырлық рухымен қолдап жүруіңізді өтінеміз. Әумин.